Арай Аскар. Парень нарисовал на ее лице звезды, ведь она для него космос. Зеленый свет звезд олицетворяет жизнь. И если есть другая жизнь в космосе, то он найдет ее. Не упустите свои 42 года, 3 месяца, 1 день. Вот такие поучительные слова говорит наш Арай. Я на самом деле удивлен, как, насколько глубоко люди мыслят и прям очень глубоко, глубже, чем надо. Вот. Даже есть у нас, скажем, артисты не так глубоко в шоу-бизнесе, но вы прям глубже некуда. Ожидала большего, но увы, этот клип МакПау. Что неудивительно, потому что снимал один режиссер. Вот, у МакПау чуть более позитивный, конечно, клип получился. Ну, неплохое сравнение, я МакПау люблю, мне ее творчество очень нравится, поэтому пусть будет так. Так, Кайрат, тебе надо похудеть. Қалай өзі? Бұлай да арық сияқтымын ғой? А? Қалай? Арық мұ негіз? Да, Дэн Уорм, да, голым задом сейчас никого не удивишь. Извиняюсь я, конечно же, но у меня там голого зада вот именно не было. Нет, ну правда, вы не согласны, но там нет никакого голого зада. Ёлки-палки, ты пока ж не показала, не пока ж показала. Арстан тұрар дейді. Әннің аты да өзі де тым арзан дейді. Оған апарып, осыдан сапасы нәрсе Абай мен Байтұрсыновты мазақ қылғандай қып қойыпты дейді. Неге олар түсірді? Не үйлесімдік? Аға, болдыңыз ғой, шошаңдай бермей әндерден көрі. Бір, біз сияқты жастарға үлгі олар дүние шығарсаңыз дейді. Рахмет. Енді жалпы жақсы пікір екен. Өте жақсы пікір. Енді жаңа айттық қой, біз әркім өзінің несі ғой, талғамы бар. Түсінік бар деген сияқты. Біреу сырға таққанды үлгі тұтады, дұрыс деп ойлайды. Біреу шаш бояғанды үлгі тұтады. Біреу жыртық джинсы киіп үлгі тұтады. Біз сол жаңағыдай Абай мен Ахметтей аталарымызды қойып дұрыс деп шештік. Енді қатесін ол бұрғыдай біледі ғой. Жалпы шошаңдай бермейтіндей ол ототан ештеңе жоқ. Ол кім ешкім, ол өнер, ол би, ол сондай ырғақтан. Қашанған бәрі бүйтіп тұрамыз, солай ма? Олай болмайды, қатып тұратын. Ол да бір, ондай да әншілер бар. Ондай Саят Медеуов сияқты, мысалы, кім тағы? Мейрамбек Беспаев деген сияқты. Тұр, олар тұрып ән айтады, олар билемейді. Біз билейді де енді, ренжімеңіз. Ол сосын жасты, оны қою керек. Жасы болса, 40-қа келді, 50-ге келді. Билеп тұрса, билесін. Джексон 50-ге келгенше билет. Өліп қалмаса, марқұм болып кетпесе, ол кісі билейтін еді негізі. Сол үшін ең басты ұят болмаса болды. Жаңағыдай ішкі киімдерін шығарып өздерінің ұят жерлерін көрсету. Мен қарсымын ондай нәрсеге. Тағы бір ана нем жазып жатыр. Кому она интересно вообще живет за границей, никаких творческих планов, тұсаукесер сына и что нашла чем пиариться, атың шықпаса жер өрте. Ужас какой. Честное слово, я в шоке, но не деген сұмдық. Қалай мен тұсаукесерді енді өзімнің балама жасадым. Халыққа емес. Жарайды. Милана нижний пробел кита дейді. Купальник киіп алған болды. Точка ештеңе жоқ. Сұрақ па, жауап па, не бұл? Жарайды, жауап берейін. Бұл купальник емес, оның аты боди деп аталады. Оны біз жаңағы шалбардың ішінен киеміз. Сонда ол купальник сияқты болады. Бірақ ол боди. Аноним. Читаю, да? У нее муж это что ли? МС Сайлаубек. Ребята, вы что, с ума сошли? МС Сайлаубек. У него же волосы есть, мой же лысый. Мы же до этого на передаче говорили, что это мистер Пропер. Правда, есть различия. Он блондин, а мой брюнет. Так что там Сайлаубек вообще его нету там. У меня прям мистер Пропер в варианте брюнет. МС Сайлаубек, он вообще кепку носит. Он же такой. Ну вообще все говорили, что мне шал гатиден. Так что мой шал, а Сайлаубек, он еще парнишка. Вот.